Белгілі қазақстандық астролог Ирина Әбдірайымова күздің бірінші айына болжам жасады. Астролог Ирина Әбдірайымова айдың басында көптеген елдің заңнамасы өзгеретінін айтты, бірақ жаңа нормалар адамдардың көңілінен шықпайды, керісінше ашуын тудыруы мүмкін. Қыркүйек айының басында көптеген елдің басшылары заңдарға өзгерістер мен толықтырулар енгізіп, халықтың қытығына тиеді. Өзгерістер сайлау заңнамасына да қатысты болуы мүмкін. Былайша айтқанда, президенттер қыркүйектің бірінші жартысында тым белсенді жұмыс істейді дейді қазақстандық астролог. Оның болжамынша, елдердің экономикалық жағдайы жақсармайды. Құрылыс, металлургия, көлік салаларында біраз компания қиын жағдайға тап болады. Айдың басында бір-бірімен қырғи қабақ болып жүрген тараптар да туласады, келісімге келеді. Сол себепті осы кезеңде митингтер мен наразылықтар азаюы мүмкін. Өкінішке орай, бұл ұзаққа созылмайды. Қыркүйектің соңына қарай, әсіресе қазан айларында адамдар бас көтеріп, оларды тоқтату қиынға соқпақ. Мемлекеттер арасында да елдердің өз ішінде де әскери қақтығыстар күшейеді дейді Әбдірайымова. Міндетті вакцина немесе ерікті мәжбүрлі екпе салуға қарсы ұрандар көбейеді. Астрологтың айтуынша, қыркүйектің екінші жартысынан бастап адамдар елдер арасында дипломатиялық деңгейдегі және олигархтар арасындағы дау-жанжалдарға куә болады. Бұдан бөлек шенеуніктердің көбі абақтыға қамалып, ұйқыға қалуы мүмкін. Маман күздің алғашқы айында суицид көбейетінін де айтты. Айдың 17-20 аралығында туған адамдардың көңілі жабырқап, күйзеліске түсіп, үрей мен пессимизмге бой алдырады. Өмірде күтпеген қиын жағдайлармен бетпе-бет келуі мүмкін. Бұл уақытша сынақ екенін естен шығармаған жөн. 20 қыркүйектен кейін сіздің жағдайыңыз жақсарып, өміріңіз өз арнасына түседі дейді астролог маман. Ирина Әбдірайымова қыркүйек айы ақыл-ой жұмысына өте қолайлы ай екенін айтып, осы уақытты тиімді пайдалануға кеңес берді. Ақпарат оңай сіңіріледі. Адам жылдам ойлап, лезде шешім қабылдап, еңбегі жемісті болады. Бірақ айдың екінші жартысынан бастап, жер ғарыш энергиясының ықпалына түседі. Соның әсерінен көбі дау-жанжалға бейім тұрады дейді ол. Айтуынша, 16 қыркүйектен бастап бизнес серіктестермен келісімге келу қиындайды, себебі әркім өз пікірін дұрыс санап, бір-бірінің сөзіне құлақ аспайды, алайда олар өз күші мен мүмкіндіктерін асыра бағалап, үлкен шығынға батуы мүмкін деп болжады қазақстандық астролог Ирина Әбдірайымова. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.